саламатсыздар ма құрметті көрермендер, біліп үйренуге жазыламыз. Иә, лайк басамыз достар. Мен 9-ында планшетімді саттым. 100 мен 14-ші қаңтарға хабарландыру берген, бірақ өтпегеннің көп өткен жоқ. 250-ден 220-ға түсірдім, 220-ден әр ай сайын түсіріп отырдым, 200-ге түсірдім. Содан кейін тұрып қалдым, сатты құрсыншы деп. Одан кейін кредит ай сайын 96-ын төлегеннен кейін маған қиын болып кетті. Кредиттің кесірінен мен вообще түсіріп тастауыма тура келді де, бірақ ойлексе түсірген жоқпын да. Амал жоқ, маған хабарласып жаңағыдай неше түрлі адамдар 170 мың деді ол басында. Вообще ол кезде вообще сатқым келген жоқ. Басында ең көп 170 ұсынды. Одан кейін мен оған жаздым, бір екі айдан ол отказ берді. В общем, сөзімді көтеріп 9 апрельде маған индуш жазады. Мен біліп отырмын да, переводчикпен. Сосын сатуын саттым, бірақ индуста қатырат, индустың азаматы да қызық келуім келді де. 132 бергісі келіп 130 дейді. Мен айтамын, құрсын, сен 140-қа келістік қой, қалай ол деп. Анағыдай ағылшыншамен гугл переводчикпен сөйлесіп отырдық. Айм сорри, у тебя коробки нет, ана жоқ, мен түсініп тұрмын, сен сөйтіп келістік қой, зачем ты 132 деді. Мен сата алмаймын, ренжіме дедім. Плиз, плиз дейді. Жақсы, құрсын дедім де. 135 дедім, хотя бы берші, мен телефон алуым керекпін. Мен бұны мен айттым оған, түсіндірдім. Сен қайтсе ақшаң бересің, мен мұның жартысын телефон алуым керекпін, жартысын қалғанына телефон алуым керекпін. Мен планшеттің кредитін жабамын дедім. Түсінмен дұрыс дедім. Амал жоқ, екеуміз мені манипулировать етіп жатыр. Ана үшеуі керек, біліп тұрмын мен талпа болып келетінін. Мендей талпа болып келейін десең, алматыда да танысым жоқ дұрыс. Еще алматыда келе салмайды танысым болса да. Ана жақта сен үшін не телефон сатамын деп келуің келер. Жақсы, оны бір жаққа отырғызуың керексің, не етуің керексің, ол опять же не бөгенді ма. Сосын не керек, сосын сатты амал жоқ 135-ке. Сосын 76 мына фридомның кредитін жауып тұрдым, қалған ақшама міне негізінде самсунг S10 алғым келді. Ол 70 мың тұрды, сауда басып 60 мыңға түсіріп аламын деп ойладым ойлексен. Одан кейін ол ойлексен телефон жоқ қой, потому что мен бір күн телефонсыз өмір сүрдім. Мынандай күшті екен екен, шын айтамын. Емай, не істерімді білмейсің, алжып кете жатасың, бірақ үйде жалғыз өзім тұрамын ғой. В общем, қызық болды. В общем, не айтарым білмей жатырмын, мен демеңізші. В общем, қызық болды. Саттым, в общем, қалған телефонына A70 деген Samsung алдым. Бушин аэровокзалдан, Алматыдан. Шүкір барады, вообще мынандай телефон, аллаға шүкір айтамын. Дым минус жоқ, дым. Зарядка былай 4500 мах, оперативка 6 гигабайт дейді, памяті 128, мен планшетіммен бірдей почти. А планшетті неге саттым? Сол кредит қиындап кетті. Сосын мынандай үлкен менің планшетім, білесіздер, ол реально қиын. Мынаның качествосын қараңыздаршы, емай, күй жоқ. Мен мынандай екен планшет ұстап жүр, ол планшет емес, мен почти ноутбук ұстап жүрмін ғой. Мен басты 2021 августе алдым, 420 ма, 470 мың алдым. Нормально ұстап тастадым мен, ойлап қарап жүр, телефонсыз жүрдім мен. Білет бәрі, в общем, планшет өтті аман есен, альхамдулиллах. Болды, в общем, күшті болып қалдым. Қазір қызық телефон ұстаған, бүйтіп сөйлесіп телефон ұстап уже үйреніп разучился. Мен телефон қашан ұстаймын айтайын ба, тек біреудің телефонын ұстаймын, и то бір минутке ұстаймын. Сосын сулпактарда ұстап көремін, былай былай технотымдарда, былай былай вообще саналмайды. В общем, қызық телефон ұстаған бүйтіп алло алло деп біліп жүремінге жазылыңыз, лайк басыңыз. Енді контент пока осымен шығады енді. Иә, в общем, көріп отырсыздар, қанша блогер болсам да ондай жағдай алып бара жатқан емес. Бушный 60 мыңға берді ана балаға. Рахмет аэровокзалда. Мынандай аэровокзалда мынандай телефон табуға болады екен. 60 мыңға редми алуға болады. Ноқ, бірақ енді мен қорықтым редми алуға. Бұйырсам мощныйын алмасам, былай қорықтым. Иә, біліп жүремінге жазылыңыз. Әлі самсунгтан кеткім келеді, бірақ кете алмай жатырмын. Біліп жүремінге жазылыңыз, лайк бар, ұмытып кетпеңіздерші.